құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы дәстүрлі қазақ мәдениетінің рухани құндылықтары 15-ші және 18-ші ғасырларды қамтиды. Жалпы осы тақырып бойынша жоспарға келетін болсақ, жоспар бойынша біз 3 бөлімнен қарастырамыз. Бірінші бөлім 18-15 ғасырларда өмірге келген түрік тектес тайпалар. Және де екінші бөлімде дәстүрлі қазақ мәдениеті, үшінші бөлімде мәдениеттің рухани құндылықтары. Дәрістің мақсатына келетін болсақ, дәрістің мақсаты бірінші ол білімділікті қарастырамыз. Ол курстың пәні, міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім-біліктілікті қалыптастыру, мәдениет атты ұлы күштің бағзы замандарынан бастау алғанын көрсету. Ал дамытушылық ол жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал тәрбиелік келетін болса, ол студенттерді ата-баба мәдениетімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерінің тарихын сүйеуге тәрбиелеу. Курстың пәні мен міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктері, ол курстың негізгі мақсаты ол тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне жататын көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары, номадтардың халықтық философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтың білімдер, салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптар, туысқандық қатынастар, қасиетті жеті ата, айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет ала алады. Жалпы қазақтардың көшпелі өркениет пәніне келетін болса, оқыта отырып, ол студенттерді адамзат мәдениетінің дүниетанымын тарихымен таныстыру. Хронология мен ерекшеліктері, рухани мәдениеттің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениеттің тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру, осы ойдың жүзеге асырылуына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Жалпы мәдениет дегеніміз о балдар. Бұл өте күрделі көп деңгейлі жүйе. Әрбір мәдениет этносқа, халыққа қатысты болады. Ұлттық болып табылады. Мәдениет ұғымы алғашында жоғары деңгей деген мағынаға ие болған. Бірден келе 19-шы ғасырдың екінші жартысынан кейін мәдениет ұғымы біртіндеп ғылыми категория мәртебесіне ие бола бастады. Сөйтіп ағартушылық кезеңдегі мәдениеттің қоғам дамуында жоғары деңгей деген мағынасы өз құндылығын жою бастады. Мәдениет біртіндеп өркениетке айналады, ал қоғамдық экономикалық формация жаһанды аймақтандыру категориясымен тоғыса бастады. Жалпы жаңа мен сіздерге айтып кеттім ең басында, иә, енді бірінші бөлімде қарастырады 18-ші және 15-ші ғасырларда өмірге келген түрік тектес тайпалар. Жалпы 13-ші ғасырдың басында солтүстік және орталық Қазақстанның далалық кеңістіктерінде Ертістен батысқа қарай қыпшақтардың мемлекеттік бірлестігі орналасты. Ол 1210 жылы Жетісудағы Қарақытай аумағының бір бөлігін наймандардың жол бастаушысы күшілік жаулап алса, ал Жетісудың солтүстік бөлігі Қарлұқ хан мен Арсланға бағынды. Сырдария алабы Мауреннахр өзіне тесілі аудандармен қоса Хорезм шахы Мұхаммедтің қол астына қарады. Алтын Орданың мемлекеттік саяси құрылысына ескере отырып, ол Шыңғыс хан әскері 1219 мен 24 жылдары Қазақстан мен Орталық Азияны жаулап алады.
жалпы моңғол шапқыншылығы аймақтық саяси картасын толығымен не істеді, өзгертіп тастады, өзгертті. Алдарында мінеке балдар, Қыпшақ даласы, Қыпшақ хандығы, иә? Жалпы сендер мына картада өздерің көріп тұрсыңдар. Мына қандай нелерді белгілеген? Қай жерде Қыпшақ ханды, қай жерде орналасты, батыс Қыпшақ боп, және Қыпшақтардың жалпы картасында, схемада бәрі де неселіп тұр, неқта көрсетіліп тұр. Осы бойынша сендер жұмыс жасайсыңдар. Жалпы басып алған жерлерді Шыңғыс хан, Жошы, Шағатай, Үгедей ұлыстарына бөлді. Жошы ұлысы оның баласы Батый хан тұсында экономикалық және әскери күш қуаты толысып, мемлекет жерінің көлемі ұлғайды. Ұлыс иелігі Шыңғыс хан ұрпақтарына мұрагерлік жолмен кейде мемлекетке сіңірген қызметтері үшін де берілді. Жалпы 13-ші ғасырдың ортасынан бастап Алтын Орданың шығыс дешті Қыпшақ аумағында Ақ Орда мемлекеті өмір сүрді. Бұрынғы Қыпшақ хандығының жері Ақ Орданың негізгі аумағын құрады. Түркі және түркіленіп кеткен жергілікті шонжарлардың саяси экономикалық жағдайының нығаюы нәтижесінде Ақ Орда 14-ші ғасырдың ортасында Алтын Ордадан бір жала бөлініп шықты. Ақ Орда жошының баласы Орда Ежен әулеті билік құрды. Сонымен қатар шығыс дешті Қыпшақ, солтүстік шығыс Жетісу, Ертісу өңірі алғашында жошының үлкен ұлы Орда Ежен ұлысы қарады және Көк Орда деп нестеді аталып кеткен екен. Ал Жайық, Ырғыз, Тобыл, Сарысу өзендері бойындағы иеліктер, Арал өңірі далалары, Сырдарияның төменгі ағысы жошының басқа баласы Шайбани ұлысы құрамына еніп, Ақ Орда деп аталынды. Осылайша 14-ші ғасырда Жетісуда басқа Шағатай мемлекетінің құрамына енген барлық аумақ іс жүзінде Ақ Орда құрамында болды. Орталық сығанақта орналасты. Ақ Орданы орыс хан 1361 мен 1376 мен 77 жылдары оның баласы Барақ 1423 мен 28 жылдары билеген жылдарда шығыс дешті Қыпшақтағы қуатты мемлекетке айналды. Мінекі, жаңа мен сендерге айттым, иә? Жалпы Қазақстанның және Орта Азияның 1428 жылдарға дейінгі мінекі алдарыңызда картасы тұр екен. Ақ Орда дедік жаңа, иә? Барақ хан. Жалпы осы бойынша біздер не істейміз? Алтын Орда қай жаққа несіп кетті? Соның бәрін схемадан біз не істейміз? Қарастырып өтеді екенбіз. Жалпы, Әбілхайыр хан мемлекеті 1428 мен 1468 жылдары, 15-ші ғасырдың 20-ші жылдарында Ақ Орда мемлекетінің ыдырауы барысында Қазақстанның далалық бөлігінде Әбілхайыр мемлекеті құрылды. Ақ Ордадағы билік Жошы ханның басқа ұлы Шайбани әулетіне көшті. Әулеттің бірінші ханы Әбілхайыр болды. Әбілхайыр шығыс дешті Қыпшақ аумағына енген Батыс Сібірдегі қазіргі Түмен қаласы еңіріндегі хан болып сайланды екен. Мемлекеттік шекарасы кеңейту мақсатында ол бытыраңқы шығыс дешті Қыпшақтағы ұлыстарды бағындыруға кірісті. Әбілхайыр Қажы Тархан Астрахан ауданында Тока Темір әулеті билеушілерін жеңіп, астанасы Орда базарға көшіреді. Әбілхайырдың ендігі бағыты оңтүстік пен оңтүстік шығыстағы бағындыру еді. Әбілхайыр хан өзінен бұрынғы Барақ хан сияқты Ақ Орданың экономикалық жағынан анағұрлым қуатты ауданын басып алуға ұмтылды. 1446 жылы ол аса ірі жеңістерге жетті.
Қаратау алқабы мен Сырдария жағалауындағы Созақ, Сығанақ, Аркек, Аққорған, Үзген сияқты қамалды қалаларды қосып алды. Сөйтіп, үшінші рет өз орталығын Ақ Орданың бұрынғы астанасы Сығанаққа көшірілді. Мана мен сендерге осы Сібір хандығы сол бойынша мен сендерге олыстың жалпы несін, мен сендерге не істедім, бәрін айтып шықтым. Осы карта бойынша сендер әрқарай қарастырып кетесіздер. Жалпы 15-17 ғасырларда Қазақстанның мәдениеті өткен кезеңдегі мәдениетінің барлық ерекшеліктерін бойына сіңірді. Солай бола тұра ұлттық өзіндік болмыс жасалып, материалды және рухани мәдениеттің белгілері орныға бастады. 15-17 ғасырларда Қазақ мемлекетінің аумағы Орта Азияның отырықшы аудандарын қамтығанымен, оның мәдениетінің ерекшелігі бәрінен бұрын көшпелі өмір салтымен анықталады. Үй, жай киім, үлгісі қоршаған табиғат туралы түсініктері халық ауыз әдебиеті мен өнерінде көрініс тапты. Қазақ халқының тұрғын үй материалдық мәдениетінің тамаша ескерткіші бар. Үй мен оның ішкі жабдығы қазақтардың көшпелі және жартылай көшпелі өмір салтымен үйлесім тапты. Киіз үй ағаш пен киізден құрастырылды. Мінеке балдар, алдарымызда суретте не бейнеленіп тұр? Ағаш үйдің суреті бейнеленіп тұр, я? Жалпы қазақ әдебиет тарихында қазақ поэзиясының даму үш кезеңге бөлінеді екен. Ол жыраулар, ақындық кезең және айтыс кезеңі. Жалпы жыраулар кезеңі 15-ші және 18-ші ғасырдың бірінші жартысында жатады. Ал ақындық кезең 18-ші ғасырдың екінші жартысы мен 19-ші ғасырдың бірінші жартысында пайдаланады. Ал айтыс кезеңі 19-ші ғасырдың екінші жартысы мен 20-ші ғасырдың басында. Жалпы жырау мектебінің белгілі өкілдері Қазтуған, Асан Қайғы, Доспанбет жырауы, Шалкиіз жырауы, Жиембет жырауы, Марқасқа жырауы, Ақтамберді жырауы, Тәтті қара ақыны, және Үмбетай жырауы, Бұқар жырау, Шал ақын, Жанақ ақын, тағы да басқалары жатады екен. Мұхтар әуезі жырау деген атаққа ие болған шығармашылық өкілінің өз ортасында ерекше салмағы бар қоғамдық тұлға екен. Екендігін айта отырып, оның негізгі функциясы еленшілік емес, елге басшылық жасап, басалқы айту болатын, олар хан қасындағы қалың елдің ішінен қосалғы қариялар кеңесінің өкілдері деген тұжырым жасайды. Жалпы 18-19 ғасырларда жыраулар поэзиясында еліміздің тарихы көрінісін тапқан екен. Тек ауыз әдебиет шығармаларын тарихи дереккөз ретінде қарастырғанда, біз бірінші кезекте әрбір тарихи деректің дәлдігімен қатар тарихи оқиғалардың желісін іздейді екенбіз. Жалпы Қорқыт, мінеке мына суретте Қорқыт атаның бейнесі көріп отырсыңдар. Бүкіл түркі өркениетіне орта ғасырлық тұлғалардың бірегейі Қорқыт әулие, ақын, жырау, сазгер, қобызшы болған екен. Қорқыт туралы аңыз әңгімелер бүкіл түркі халықтарында кездеседі. Ол оғыздардан шыққан руы Баят, әкесінің аты Қарақожа делінеді. Шешесі Қыпшақ руынан, Қорқыт қазіргі Қызылорда облысы Қармақшы ауданының жерінде, сырдың бойындағы орта ғасырлық Жанкент деген қалада 8-ші және 9-ші ғасырларда дүниеге келген екен. Бұл оғыз тайпаларының сырдың ортаңғы төменгі ағысында өмір сүрген кезі болса керек екен.
Жалпы Қорқыт қобызды алғаш жасаған және сонымен күй тартқан адам екен. Қорқыт жырында қобыздың қандай заттардан және қалай жасалынатыны бұлай суреттеледі. Қарағайдың түбінен қайырып алған қобызым, үйреңкінің түбінен үйіріп қалған қобызым, ақ қайының безінен қағып қалған қобызым. Жалпы Асан Қайғы 14-ші ғасырдың 2-ші жартысында Еділ бойында дүниеге келген ақын, философ, аңыз кейіпкері, үнемі халық қамын, елінің болашағын ойлап жүретіндіктен замандастары оны Асан атына қайғы деген сөз қосып, Асан Қайғы деп атап кеткен екен. Алтын Орданың ыдырау дәуірінде өмір сүрген Асан Қайғы алдымен сарайда, кейін қазанда Ұғлық Мұхаммед ханның ықпалды билерінің бірі болған екен. Асан Қайғы қазақ руларының Әбілхайыр ұлысының бөлінуіне қарсы болғаны мен Атамекен Дешті Қыпшақтан кетуге наразылық білдіреді. Жәнібек пен Керейді оңтүстік жаққа емес батысқа жайық жем бойына қоныстануға үгіттейді екен. Алайда ордадан бөлінген рулар Шу, Сарысу бойына орналасқан соң ел іргесі берік ағайын арасы тату болу жолында күреседі екен. Асан Қайғы ең алдымен хандық үкіметі күшейту елдің қорғаныс қабілетін артыру қажет деп санайды. Жәнібек ханды уақытша табысқа мастанып кеттің. Қазақ халқының болашағын жетеу ойламайсың деп сөгеді екен. Жалпы Шоқан Уәлиханов көшпелі ноғай қазақ ұлысының философы деп атаған Асан Қайғы туыстас руларды бір орталыққа бағынған мемлекет етіп ұйымдастыру. Қазақ хандығының нығайту жолында елеулі еңбек етті. Біздің заманымызға жеткен тұлғаларын оның өз дәуірінде болып жатқан тарихи өзгерістерде байыбына жете түсінгені Алтын Орданың орнына пайда болған ұсақ хандықтардың бөрінінде құрып бітетін болжай алғаны көрінеді. Жалпы Бұқар жырауды айтатын болсақ, ол 1693 пен 1787 жылдары оның туған жері жетелі байсын өлкесі дәл туған жылы белгісіз мөлшері мен 18-ші ғасырдың соңғы шелегі руы арғын Бұқар жырау 1702 жылы Бұқардағы Кекілташ медресесінен бітіріп, бірнеше тілді еркін сөйлетіп дәрежеге жетеді. Әсіресе парсы араб тілдерін жетік үйреніп шығады. Медресе бітірген соң Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи Мешіт медресесі иманның шақыруымен сонда барып Түркістан медресесіне дәріс береді. Абылайдың асып тасқан жөнсіздігін көргенде оның хан болып туа қалмаған есіне салатын. Ей Абылай, Абылай, сені мен көргенде Тұрымтайдан ол едің, Түркістанда жүр едің, Әбілмәмбет патшаға қызметші болып тұр едің. Қалтақтап жүріп, күнелтіп, үйсін төле билердің, түйесін баққан құл едің. Бұқар жырау орыс отаршылдығының қазақтың шұрайлы қоныс шүйгінді жерлерін бір тілде басып алып, сол жерлерге бекіністер сала бастағанын көргенде олардың бұзық пиғылдарын жұрттан бұрын сезіп, содан сақтауға не істейді екен шақырған екен. Жалпы осы тақырыпты қорытындылай келгенде, қорыта айтқанда қазақ мәдениеті түркі өркениетінің жалғасы, ең тұнық халі Қазақстан Республикасының тәуелсіз ел ретінде халықаралық аренада өз орын алуы бұл мәдениеттің мәңгіге сақталатындығының кепілдігі. Бір мемлекеттің әлемдегі өзіндік орнын белгілейтін тек саяси құрылым ғана емес, мәдени болмыс екендігін қабылдасақ та, онда кезін
кезінде Ататүріктің Европа мен Араб парсы әлемінің ортасында өзіндік болмыс дамыту мақсатында Түркия Республикасының негізінде түрік мәдениетін салғанындай, бүгін Ресей мен Қытай арасында өз елдігін сақтап қалу үшін Қазақстанда түрік мәдениетін жандандыруы керек. Елбасы Назарбаевтың түркі өркениетіне көрсетіп отырған қолдауы қазақ елінің мәдениетін саяси дұрыс бағытта ілгерілеп, бара жатқандығын айқын көрсеткіші. Мінекей жаңағы тақырыпты біздер осы әдебиеттен қарастыруымыз қажет деп ойлаймын. Жалпы студенттер өздерің білесіңдер, қазақ халқының рухани мәдениетінің тарихы, Абдуллаевтың еңбегі тарихтың кейбір теориялық мәселесі, Бимақанованың Қазақстанның жаңа заман тарихы, дәл сол автор орта ғасырдағы Қазақстан тарихы, және де тағы да сол автордың еңбегі Қазақстанның қазіргі заман тарихына осымен қарастырылып кеттіңіз. Жалпы осы лекцияны бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші түркі тектес халықтардың кезеңін тарихнамасына сипаттама жасыңыздар. Екінші қазақ халқының мәдениетінің маңызын атап көрсетіңіздер. Келесі қазақ халқының түркі мәдениетінің байланысын анықтаңыздар. Келесі ұлттық мәдениеттің ауыз әдебиетін сақтаудағы рөлін баяндаңыздар. Ең соңғы сұрақ ол қазақ халқының мәдениетін дамытуға қосар ойыңыз қандай? Жалпы студенттер сау болыңыздар, бүгінгі дәріс сабағымызды аяқтаймыз.